Сәлеметсіздер ме, студенттер? Бүгін қыздыру және қыздыру құрылғылары пәнінің екінші тақырыбы жылу өткізгіштік және оның негізгі түсінігі мен заңдарын талқылаймыз. Жұмыстың мақсаты жылу беру теориясы негіздерін талқылау. Лектор аға оқытушы Төлегенова Шолпан Нұкметовна. Жылудың мақсаты. Жұмыстың мақсаты – конвективті жылу алмасу және сәулелі жылу алмасу түрлерін ажырату. Жалпылама мәліметтерге тоқталатын болсақ, жылу беру теориясы жылу энергиясын тікелей технологиялық пайдалану үрдістерін үйретеді, және жылуды бір денгілерден басқаларға тасымалдау құбылыстарын кешенін, сондай-ақ берілген дененің бөлшектері арасындағы жылудың берілуін қамтиды. Басқаша айтқанда, жылу беру жылудың таралу үрдістері туралы оқу болып табылады. Жылудың таралуы үш тәсілмен жүзеге асырылуы мүмкін. Осыған байланысты жылу алмасудың үш негізгі түрін ажыратады. Жылу өткізгіштік, конвективті және сәулелі. Жылу алмасу. Жылу алмасу. Жылу өткізгіштік немесе кондукция әртүрлі температуралары бар дененің жеке бөлшектерін тікелей жанасуы кезінде оның ішіндегі жылудың таралу үрдісін білдіреді. Бұл энергияны тасымалдаудың молекулалық тәсілі, өйткені ол дененің микробөлшектерінің жылу қозғалысымен себептелген. Жылу алмасу конвекция жолымен кеңістіктегі сұйықтық пен газдардың малярлық көлемдерін бір температураға температура аймағынан басқа температура аймағына ауысуымен байланысқан. Бұл кейде жылудың тасымалдану ортаның өзінің тасымалдануымен тығыз байланысқан. Ортаның қозғалу табиғаты әртүрлі болуы мүмкін. Конвекция қозғалмалы ортаның әртүрлі нүктелерінде қозғалыс бірдей емес тығыздықпен себептелген ерікті деп аталады. Егер де ортаның қозғалысы сыртқы себептермен тудырылса, онда мұндай қозғалыс еріксіз конвекция деп аталады. Ал жылудың конвекциямен тасымалдануы ылғи да жылу өткізгіштікпен қоса жүреді. Өйткені сұйықтық пен газдардың қозғалысы кезінде температуралары әртүрлі, ортаның жеке бөлшектерінің жанасуы сөзсіз болады. Жылуды конвекциямен және жылу өткізгіштіктерін берудің бірлескен үрдісі конвективті жылу алмасу деп аталады. Нақты жағдайларда энергияны тасымалдаудың аталған тәсілдері өте жиі бір мезгілде өтеді. Мысалы, жылу конвекциясы ылғи да жылу өткізгіштікпен қоса жүреді, ал сәуле шығару жиі түрде конвекциямен қоса жүреді. Бұл күрделі жылу алмасу деп аталады. Ондағы жылу алмасудың әртүрлі түрлерін сәйкес келуі әртүрлі болуы мүмкін. Ал жалпы үрдісте жеке түрлердің атқаратын ролі бірдей емес. Күрделі жылу алмасудың қарапайым түрлері қозғалатын сұйықтық пен қатты дене бетінің арасындағы жылу алмасу, сондай-ақ оларды бөліп тұратын қабырға арқылы жылуды ыстық сұйықтықтан сұйық сұйықтыққа беру болып табылады. Енді келесі бөлімше жылу өткізгіштікке тоқтала кетсек. Жалпы жағдайда жылудың жылу өткізгіштікпен берілу үрдісі қатты денеден кеңістікте қалай болса, уақытта да солай температураның өзгеруімен қоса жүреді. Теңдеу температура алаңы математикалық өрнегін білдіреді. Оның астарында температуралар мәндерінің уақыттың әрбір сәті үшін жиынтығы түсіндіріледі. Егер температура дененің кез келген нүктесінде уақыт өткен сайын өзгермейтін болса және x, y, z нүктесінің тең кеңістік координаталарының функциясы болып табылса, онда мұндай алаң анықталған немесе стационарлық деп аталады. Егер де температура уақытқа да байланысты болса, онда температуралық алаң анықталмаған немесе стационарлық емес деп аталады. Температуралық алаңды ылғи да T1, T2, T3 изометриялық
беттер түрінде елестетуге болады. Дененің температурасы тек изометриялық беттерді қиып өтетін бағыттарда ғана өзгереді. Сонымен температураның ұзындық бірлігіне ең көп төмендеуі нормальный изотермиялық бетке бағытталуында өтеді. Изотермиялық бетке нормаль бойынша температураның туындысы температуралық съем деп аталады. Бұл жерде мю градус температура мюға қатынасы. Бұл Фурье болжамы болып саналады. Фурье болжамы бойынша уақыт аралығында нормальға бағытталғанда изотермиялық беттің элементі арқылы өтетін жылу мөлшері температуралық сүймеге пропорционал болып келеді. Теңдеу жылу өткізгіштің негізгі заңының температуралық жазбасы болып табылады. Ол келесі түрде тұжырымдалынады. Жылу ағынның беріктігі жылу температуралық сүйеміне пропорционал. Ал пропорционалдық коэффициентті жылу өткізгішті коэффициенті деп аталатын заттың физикалық шама шарттары болып табылады. Ол заттың жылуды өткізуге қабілеттілігін сипаттайды және бірге тең температуралық сүйем кезінде, яғни температураның жылу ағыны жолының 1 метріне 1 градус температураның төмендеуі кезінде дененің изометриялық бетінің бірлігі арқылы уақыт бірлігіне өтетін жылу мөлшеріне санды түрде тең болады. Және жылу өткізгіштік коэффициенті мөлшерлігі белгіленеді. Жаңағы айтып кеткен жоғарыда айтылған изометриялық бетке нормаль бойынша температураның туындысы температуралық сүйем деп аталынады. Бұл осы көрсетілген схемада түсіндірілген. Айтып өткен изотермиялық температура Т1, Т2, Т3 болып белгіленеді. Және мына жерде дельта температуралар X, Y, Z кеңістігінде орналасуы көрсетілген. Егер де осы жаңа температуралық сүйемдегі жылу мөлшерін уақыт бірлігіне кеңістіктің бетіне беттік бірлігіне жатқызса, онда келесі формула бойынша өрнектеуге көрсетіледі. Q деп отырғанымыз ол жылу ағыны. Ал дельта Т, дельта Н ол ваттың метр квадратқа қатынасы. Немесе калория метр квадраттың сағатқа көбейтінің қатынасы деп алуға болады. Ал келесі формула ол қатты дененің қандай да бір беті арқылы өтетін жылудың мөлшерін анықтау үшін қарастырылатын дененің ішіндегі температуралық алаңды білу қажет. Кеңістіктегі температураның және уақыттағы өзгерістер арасындағы байланыс термодинамиканың бірінші және екінші заңдарымен Фурье заңының негізінде тағайындалады. Бұл өрнекті Фурье заңы деп аламыз. Бұл өрнектегі теңдеу жылу өткізгіштік дифференциалды теңдеу деп аталады. Мұнда жаңағы лямбданың С-ға қатынасы ол аға тен, ол температура өткізгіштік коэффициент деп аталады. Заттың физикалық шама шарты. Ол стационарлық емес, жылу үрдістер үшін маңызды және температураның уақытта өзгеру жылдамдығын сипаттайды. Яғни дененің жылу инерциялық қасиеттерін шамасы болып табылады екен. Ал келесі схемада біз қабырғаның келесі суретте қабырға материалының жылу өткізгіштік коэффициенті осы суретте көрсетілген температурадан тәуелсіз және лямбдаға тең деп санап, стационарлық жылу тәртіп кезіндегі Тц1 және Тц2-ні тұрақты деп алып, жылудың жалпақ біртекті қабырға арқылы берілуін қарастырамыз. Қабырғаның қалыңдығын бетта десек, оның басқа сызықтық мөлшеріне едәуір аз алынады және сондықтан қабырғаның температурасы тек қана X осының бағытында өзгереді екен. Қабырға қалыңдығы бойынша температураның өзгеру заңын жылу өткізгіштіктің дифференциалды теңдеуін екі рет интегралдау нәтижесінде табуға болады.
ал қарастырылып отырылған жағдайды осы диаграммадан зерттеуге болады. Бұл сурет бойынша біз алдымен бірінші интегралдау және екінші интегралдау аламыз. Оның барлық теңдеулері сіздерге берілген оқу құралдарында көрсетілген электронды түрде берілген. Келесі суретке тоқтала кетсек. Бұл теңдеу жылу ағынының тығыздығы жылу өткізгіштік коэффициентімен қабырға беттеріндегі температуралар айырымына тура пропорционал және қабырға қалыңдығына кері пропорционал екені көрсетіледі. Көп қабатты қабырға жағдайында жылу ағыны тығыздығын шамасы мына өрнектен табылады. Бұл мына суреттен табылады. Бұл жерде бетта берілген көп қабатты қабырғаның толық жылу кедергісі. Бұл теңдеу арқылы стационарлық тәртіпте қабырғаның әрбір қабаты арқылы өтетін жылу ағыны бірдей болатын шарттан алынады. Бұл схемадан біз қабаттардың бірдей қалыңдығында температуралық төмендеулердің қабаттың жылу өткізгіштігіне кері пропорционал екенін көрсетеді. Неғұрлым аз болса, басқа тең жағдайларда температуралық төмендеу және осыдан температуралық сызықтың қабатқа көлбеу бұрыш соғұрлым көп болады. Енді келесі суреттен дөңгелек қима құбырдың қабырғасы арқылы берілуін қарастырамыз. Бұл жерде радиус R, кішкентай R және ұзындығы L. Мінекей ұзындығы L және радиусы. Бұл цилиндр беті арқылы өтетін жылу ағынына тең болады. Бұл жердегі лямбада, теңдеуде лямбада беріледі. Ол тұрақты константа болып есептелінеді, сол кезде құбыр қабырғасындағы температураның радиусы бойынша логарифмдік қисық бойынша өзгеретін шығады. Бұл изометриялық беттер арқылы өтетін жылудың өзгермейтін жалпы мөлшерінде жылу ағынының тығыздығының радиусы бойынша бет шамасының өсуіне азаятынын түсіндіріледі. Осыған байланысты радиус бойынша температуралық төмендеу Дельта Т азаюы тиіс. Дельта Т оны температура 1 мен температура 2-нің өзгерісі. Сөйтіп бұл жерде біз осы термо жылу өткізгіштіктің екі түрлі жылу беру теориясының екі түрі бар дедік. Жылу өткізгіштік туралы жалпы мәліметтер берілді. Диаграммаларда көрсетілді. Және формулалары анықталды. Енді келесі бөлімше конвективті жылу алмасу және жылу беру. Конвективті жылу алмасу өзіне қозғалмалы ортаның көлемінде жылуды тасымалдауда осы ортаны қатты дене мен шекарасында жылуды беруді де енгізеді. Соңғы жағдайда жылу ағынының бағыттары қозғалмалы ортаның және қабырғаның температураларына ең алдымен тәуелді болады. Егер жылу алмасу үрдісінде температура, ол жылу тасығыш температурасы, ТЦ қабырға температурасы тұрақты болып қалса, онда конвекциямен берілген жылу ағынының қуаты Ньютон-Рихман формуласы бойынша анықталады. Ньютон-Рихман формуласы сіздерде көрсетілген. Ол Q тен альфаның F-қа көбейтіндісі жылу тасығыш температура мен қабырға температурасының айырмасының көбейтіндісінен өлшем бірлігі ватт болып саналады. F ол жылу алмасу қабырғасының беті, ал альфа ол жылу беру коэффициенті. Пропорционалдық коэффициент альфа конвективті жылу алмасу қарқындылығын сипаттайды. Ол газдың бет пен газ арасындағы 1 градус температуралар айырымында уақыт бірлігінде қабырға бетінің бірлігінде беретін жылу мөлшерін өлшейді.
Келесі, жылу өткізгішті коэффициентінде лямбадағы қарағанда жылу беру коэффициенті физикалық тұрақты болып табылмайды және үрдістің өтуіне себепші болатын ауыспалылардың үлкен санына тәуелді болады. Табылмайды және үрдістің өтуі бойынша себепші болып ауыспалылардың үлкен санына тәуелді болады. Жылу берді үрдісінде конвекциямен аса елеулі ықпал етуіне сұйықтық қозғалу типтеріне ие болады. Келесі суретте сұйықтықтық ағуының ламинарлық және турбуленттік тәртіптерін ажыратылған, олардың әрқайсына канал қимасы бойынша жылдамдық пен температура өзінің бөлінуінің сәйкес келеді. Бұл жерде ламинарлық ағу кезінде параллельді ағыстармен қозғалу әртүрлі температуралары бар сұйықтықтың жеке қабаттарының араласуы болмайды. Бұл жағдайда қозғалысқа перпендикуляр бағытта жылу өткізгіштік есебінен жылу ағыны белгіленеді. Сұйықтықтардың жылу өткізгіштігі аз болғандықтан ламинарлық қозғалу кезінде жылуды тасымалдауға азғантай болады. Осымен лекцияның бірінші бөлімін тоқталады және жалғастырамыз келесі видеода.